Үйді осылай салдыңдар ма сонда? Ә, үйді қатырыпсыңдар. Ермек, мына сұмдық қой. Ой, Шалқар, қалайсың? Мен жіберген ақша, сен салған иман. Спонсор мықты болып тұр ғой, спонсор. Камсамида. О, Әбеке, қалай жағдай? Мен бірінші амандасайын. Кореядан келіп. Жеңше, бетіңізге сүймей қояйын. Ей, қалайсың? Осы қыз неғып бір ет алмайды, ей? Менімен бірге крыш жасап жүр, қайдан ет алады ғой? Өзіне жарасып тұр. О, ағасы қарындасының маңдайынан сүйді, нан. Балапандарым, мінекей, Шалқар салған үй. Шалқарстан десеңші, мама, Шалқарстан. Қазір стан қосып, мемлекеттің де атын атай беретін болды ғой. Бұл да бір кішігірім мемлекет қой. Көрейікші, иә. Иә, иә. Мә, терраса күшті болыпты. Қалайсыңдар, өздерің, бәрі күшті. Үй деген керемет.